Жүргізуші куәлігін алушыларға талап күшейтіліп, жол қозғалысы ережелерінің кейбір тармақтарын оңтайландыру қажет. Бұл жемқорлық пен көлік апаттарының алдын алуға ықпал етеді. Мәжілістің жалпы отырысында депутат Тархан Мыңбай ішкі істер министріне осындай депутаттық сауал жолдады. Айтуынша, жол қозғалысы ережелерін бұзушыларды бірыңғай базаға біріктіріп, оларға сақтандыру полистерін беруді бақылауда ұстау қажет. Жүргізуші куәлігін аларда әсіресе автобус жүргізушілерінің еңбек өтілі, жасы және денсаулығы ескерілу керек. Үміткерлерге тест сұрақтарда ескірген дейді депутат. Тесттер қазіргі заманғы автомобильдердің бүгінгі техникалық сипаттамалары мен техникалық мүмкіндіктерін меңгеруді қамтуға тиіс. Жүргізуші куәлігінен айырылған адамдар қайта емтихан тапсырған кезде оларға жалпы негізде емес, айрықша қатаң талап қою қажет.